Ұлттық банк базалық мөлшерлемені тағы да өзгерсіз қалдырды. Бұл орталық банктің нақты деректер мен жаңа факторларды ескере отырып қабылдаған шешімі. Бүгінде инфляция қарқыны бәсеңдесе де нормадан әлі де асып тұр. Өйткені елдегі жанар жағармай бағасы мен коммуналдық тарифтердің өсуі оған басты себеп. Сондықтан бас банктің болжамынша ставка екінші жарты жылдықта ғана төмендеуі мүмкін. Толығырақ әріптесім Динара Жоламанқызы баяндасын. Елде инфляция бәсеңдеп келеді. Оған әлемдік азық-түлік бағасының арзандауы Қазақстанның сауда серіктес елдерінде инфляцияның едәуір баяулауы себеп. Қазір жылдық инфляция 16,8%-ға түсті. Азық-түлік инфляциясы 17,9%-ке төмендегенімен оған жатпайтын тауарлардың бағасы жоғарылап отыр. Біз осы жылдың аяғына дейінгі болжамдарымызды 11-14%-ға дейін көтердік. Оның негізгі себебі осы жанар жағармай мен тұрғын үй шаруашылығындағы тарифтердің өсу себебі. Оның жаңа тікелей әсер бар, және жанама әсер бар. Біздің болжауларымыз бойынша оның жанама әсері 1%-2,5%-ға дейін болуы мүмкін. Ұлттық банк өткен жылдың 90-сында базалық ставканың деңгейін 16,75% деңгейінде қабылдаған еді. Осымен төртінші рет мөлшерлеме өзгеріссіз қалды. Оған бірнеше фактор себеп. Ғалымжан Пірматовтың айтуынша, Қазақстанда инфляциялық қысым әлі де болса сақталып отыр. Өйткені ел ішінде сұраныс жоғары, әрі халықтың инфляциялық күтулерінде тұрақтылық жоқ. Біздің бағалауымыз бойынша нақты инфляцияның оң динамикасын ескерсек, ақша кредит шарттары тежеу деңгейіне жетті. Осыған байланысты Ұлттық банк биылғы жылдың екінші жартысында базалық мөлшерлемені бір қалыпты және байыппен төмендету мүмкіндігін қарастырады. Не де болса, Ұлттық банктың келесі шешімі жанар жағармай мен коммуналдық тарифтердің бағасына байлаулы болмақ. Одан өзге инфляциялық төлердің динамикасы мен 2024-2025 жылдарға арналған бюджетті қалыптастыру кезіндегі қағидаларда маңызды рөл ойнамақ. Бас банктің ақша кредит саясаты комитеті келесі ставканы 5 шілдеде жариялайды. Динара Жоламанқызы, Виктор Джигирис, Атамекен Бизнес.